Амансыздар ма, ардақты ағайын, тікелей эфирде апта. Сіздермен бірге мен Альбина Әшім және сурд аудармашы Шырынжан Ғабыл. Алдымен аңдату. Табысым шай тамақтан арқылар емес. Қазақстанда кедейлер саны артты. Ресми статистика 1 миллионнан асты дейді. Ал бейресмидікі бұдан 5 есе көп. Кәсіп жүрмей жатқан азаматтарды автоматты түрде қосуға болады. Олар 10 мыңдаған азаматтар. Жұмыссыздар ғана емес, сонымен қатар жұмыс істейтін азаматтардың басым бөлігінде осы кедейлер жаңағы категориясына ене бастап жатыр. Ескі құсқы вагондар жол азабын тартқан жұрт. Сәметтен қалған вагонымыз бар, құдайым бұсы қайда қалған вагон енді. Апта тілшісі шағымы көп, Астана арқалық бағытымен жүріп, пойыздағы проблемаларды таспаға түсірді. Біздің вагонда тоққа қосатын тек осы жерде ғана бар екен, бірақ оны өзі істемейді. Түркістан облысында көмір тапшы. Күніне 7 тоннадай көмір жағып жүретін едік. Көмір жоқ міне. Зардабын шаруалар тартып отыр. Жылыжайлар жылусыз қалып, көкөністер үсіп кеткен. Ешқандай жеңілдік жоқ, біз болдық уже. Уже последний процесс, біз енді біз құлаймыз, одан кейін қымбатшылық басталады точно. Қазақстан мен Біріккен Араб әмірліктері бірлесіп, Каспийде танкерлік және сауда флотын құрмақшы. Бұл идеяны жүзеге асыру үшін Қазмұнайгаз мен Абу-Даби Портс Компани ынтымақтастық орнатып жатыр. Бұл ірі операторға қазір әмірліктер мен Гвинеяны қосалғанда 11 порт қарайды. Мұндай үлкен компания мен кооперациялық бірлестік құру Қазақстан үшін тиімді екені түсінікті. Әрі геосаяси жағдай ушыққалы Қазақстанның Орталық Азиядағы Каспий аймағындағы ең басты транспорттық хабқа айналу амбициясы бар. Әмірліктерге сапарында Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан Еуразиялық экономикалық одақты, Орталық Азия мен Қытайды қосалғанда миллиардтан астам тұтынушысы бар нарықтарға тікелей шығатын қақпа деді. Бірақ бұл бағытты дамыту үшін проблемаларды шешіп алу керек. Қазақстанның жолдары көңіл көншітпейді, бюрократиялық кедергілер де бар. Шығыс пен батысты, солтүстік пен оңтүстікті байланыстырып қана қоймай, қауіпсіздік шараларында ескеру керек. Я, Қазақстанның қойнауы пайдалы қазбаға толы, уран, титан, хром сияқты материалдардың ірі өндірушісі саналғанымен әлі зерттелмеген кен орны көп. Ал оларды ашу үшін технология, тәжірибе керек. Сондықтан Қазақстан әзірге Біріккен Араб әмірліктері сияқты елдердің инвестициясына мұқтаж. Бірақ статистиканы келтірсек, Қазақстанның жалпы ішкі өнімі 197 миллиард ақш доллары, ал Біріккен Араб әмірлерінікі 415 миллиард ақш доллары. Бұлтыр әмірліктерді халықаралық валюта қоры араб әлеміндегі ең бәсекеге қабілетті деп таныды. Дүниежүзілік рейтингтегі де орны осал емес. 2022 жылы Люксембург, Канада, Германия, Исландия мен Қытайдан да озып, экономикасы бәсекеге қабілетті мемлекеттер бойынша 12-ші орынға ие болған екен. Қазақстанның араб әмірліктері мен серіктестікті кеңейтуге талпынысы да түсінікті. Ақырке Бектастың материалы. жылдан кейін Біріккен Араб әмірліктеріне екінші рет ресми сапармен барған Қасым Жомарт Тоқаевты Шейх Мұхаммед бен Заид әл Нахаян әл Ватан сарайында қарсы алды. Қазақстан президентінің құрметіне 21 рет зеңбіректен оқ атылып, мемлекеттік әнұран орындалды. Біріккен Араб әмірліктері Қазақстанның таяу шығыстағы негізгі экономикалық серіктесі. Арадағы сауда айналымы былтыр 610 миллион доллардан асты. Тараптар оны 1 миллиард долларға жеткізуді көздеп отыр. Осы уақытқа дейін Біріккен Араб әмірліктері Қазақстанға 3 миллиард доллар инвестиция құйған. Бұл сапардың мағынасы ерекше. Бұл келісімдер екі елдің арасындағы ынтымақтастыққа үлкен серпін береді деп мен ойлаймын. Әмірліктер біздің ислам және араб әлемдегі сенімді әрі басты стратегиялық серіктесіміз. Сіздің еліңіз Қазақстанға тәуелсіздіктің алғашқы жылдарынан бастап қолдау көрсетіп келеді. Қазақстан президентінің биыл шетелге алғашқы ресми сапарын Біріккен Араб әмірліктерінен бастауы тегін емес. Дүние жүзіндегі геоэкономикалық жағдай салдарынан көлік-логистикалық жүйе біртіндеп ыдырап бара жатыр. Алып державалар арасындағы санкцияның салқыны Қазақстанда айналып өтпейтіні белгілі. Сондықтан Қасым Жомарт Тоқаев байланысқа тың серпін беру керек деді. Шын мәнінде бұл салада жетістіктер аз емес.
бірақ келешекте жаңа келісімдерге, жаңа жетістіктерге қол жеткіземіз деп мен ойлаймын. Ал серіктестікке серпін беруге әмірліктер де мүдделі. Абу-Даби Астанамен тығыз қарым-қатынас арқылы Орталық Азиядағы ықпалын кеңейтуді көздейді. Осы сапар барысында жаңартылатын энергия саласында маңызды құжаттарға қол қойылды. Келісілген жобалардың толыққанды жүзеге асатынына зор үміт артамын. 22 жыл өте біз үшін өзгерістің үлкен жыл болды. Біздің мұнайымызды, газымызды, уранымызды тек қана бір бағыт емес, басқа да бағыттар арқылы шығарудың жолдарын іздестіруді бастатты. Соны да бәлкім көрген болар, инвесторлар қызығушылығы танытылып отыр. Соңғы уақытта энергия тапшылығына тап болған мемлекеттер көбейді. Мысалы, қазір Еуропа елдерінде энергетикалық дағдарыс әсерінен көгілдір отын 5 есе, электр энергиясы 10 есе қымбаттады. Салдарынан мыңдаған кәсіпорын зауыт жабылып қалды. Ал бұған дейін Қасым Жомарт Тоқаев алдағы 10 жылда Қазақстанда да электр энергиясының тапшылығы болатынын айтқан. Сондықтан жасыл энергияға көшу мәселесі Қазақстан үшін де өте өзекті. Біріккен араб әмірліктері Орталық Азиядағы басты серіктестер ретінде Қазақстанды қарастырады. Қазақстан Республикасының ауыл шаруашылығы бойынша және де халықаралық инвестиция тарту бойынша әл-ауқаты өте зор. Бұны біріккен араб әмірліктері түсініп отыр. Диверсификация сол үшін де маңызды. Сондықтан сарапшылар экономиканы әр тараптан түсетін пайдаға байлауға жет деп есептейді. Сегодня у нас есть нефть, уголь, газ. Бүгін бізде халықаралық нарыққа сатылатын мұнай да, газ да, көмір де бар, бірақ олар ертең болмайды. Тапшылықтан бұрын энергияның бұл түріне сұраныс та азаюы мүмкін. Өйткені бұл қоршаған ортаға қалдық шығарады. Қазақстан неғұрлым күннен, желден, өзге табиғи көзінен қуат табатын болса, соғұрлым әлем нарығындағы орнын сақтап қалады. Абу-Дабидегі саммитті ұйымдастырған Маздар компаниясы Қазақстан нарығында 2019 жылдан бері жұмыс істейді. Арадағы байланысқа Қасым Жомарт Тоқаевтың 3 жыл бұрынғы сапары кезінде қол жеткізген келісімдер серпін берді. Қазір әмірлік астанасынан 17 шақырым жерде жаңа қала тұрғызып жатыр. Маздар шөл далада салынып жатқан эко қала, әрі дүние жүзінде көміртегінен бас тартқан алғашқы шаһар. Осыдан 17 жыл бұрын құрылысы басталған қала жаңартылатын энергия көзімен жабдықталған. Демек, мұнай, газ, көмірдің орнына мұнда энергия қуатын күн мен желден алады. Мысалы, күндіз аптап ыстықтан қорғайтын мынадай қалқандар түнде сол энергия арқылы қалаға жарық береді. Қаладан тіпті жанар жағармаймен жүретін көлікті де кездестірмейсіз. Адамдар электромобильмен қатынайды. Енді Маздар компаниясы Түркістан және Жамбыл облыстарында 1 гигаватт жел электр станциясын салуды жоспарлап отыр. Компанияның бас атқарушы директоры Мұхаммед Әл-Рамахимен кездескен Қасым Жомарт Тоқаев бірлескен жобаны жүзеге асыру жолын талқылады. Енді алдағы жұмыста біздер соңғы коммерциялық жағынан, яғни тарифтің жағынан келісуіміз керек және нақты орналастыратын жерінде 500 миллионнан болу мүмкін, бірақ нақты сомасын зерттеу жұмыстарын аяқталған соң белгілейді. Ресми сапар аясында 9 құжатқа қол қойылды. Соның бірі Каспий теңізіндегі порт инфрақұрылымын дамыту туралы келісім. Қазмұнайгаз бен Абу-Даби Ports Group компаниясы Қазақстанда бірлесіп кәсіпорын ашады. Сонымен бірге Қазақстандағы теңіз академиясының түлектері енді әмірліктер порттарында жұмыс істей алады. Ақерке Бектас, Ботагөз Қайырбекова, Еркінжан Керімжан, апта, Біріккен Араб Әмірліктері. Әмірліктердің Маздар қаласы сияқты Қазақстанға да жасыл шаһарлар қажет ақ. Бірақ әзірге жылумен қамту сияқты проблеманы шешіп алу керек. Қыс басталғалы бірнеше аймақтың жылыту жүйелерінен ақау шыққаны туралы жаңалықтар жиілеп кетті. Әсіресе моноқалалардың халі мүшкіл. Екібастұз жұртына қиын соққаны белгілі. Өткен аптада ғана 2 ай өтсе де әлі проблема түбегейлі шешілмегенін айттық. Енді міне риддер қосылып отыр. Қостанай облысына сапарында президент осы жылу мәселесін қозғады. Досжан Маратұлының материалы. Тозған құбыр, тоңған халық. Мұндай көріністі Рудный көшелерінен күнара көруге болады. Жылу құбырлары үнемі жарылады, жұрт дірдек қағады. Соңғы апат 2 күн бұрын болды. 1200 пәтер жылусыз қалды. Қазір жөндеу жұмыстары әлі жүріп жатыр. Жалпы еліміз бойынша да, осы облыста да жылу құбырлары апатты жағдайда тұр. Желілердің тозу деңгейі өте жоғары. 70-80 кейбір жерлерде тіпті 90%-ға дейін жетеді. Жағдай өте ауыр. Үкіметке бүгіннен бастап, әсіресе көктем және жаз айларында қысқы жылыту маусымына мұқият дайындалуды тапсырам. Бұл атқарылатын басты міндет, себебі мұны созбалаңға салуға болмайды. Ал қала әкімі жылусыз қалғанымен пәтерлер 22 градус жылы деп есеп берген еді. Президент тұрғындармен жолығып, мұның рас өтірігін өзі тексерді. Я знаю, что и вы пострадали от этих аварий, но мне только что аким города заверил, что
принципе, в тех квартирах сохраняется тепло. Вот я хотел спросить, так оно или нет? Честно скажите. Да, да, честно. Да. Тепло настроили полностью. Честно. Вот. То есть, походу, мы успели это сделать, в отличие от того, что произошло в Экибастузе. Там ситуация была очень плохая. Бұдан соң президент пәтерге кіріп, балақайлардың қал жағдайын білді. Мемлекет басшысы еліміздегі ең ірі кен орындарының бірі Соколов Сарыбайға да соқты. 70 жылдан астам тарихы бар кен орнының тереңдігі 500 метрдей. Осы уақытқа дейін бұл жерде шамамен 500 миллиард тоннаға жуық темір рудасы өндірілген. Мамандардың айтуынша, кен орны 2035 жылға қарай толығымен сарқылмақ. Өйткені мұнда небәрі 35 миллион тоннадан астам руда қалған. Сондықтан президент оны барынша тиімді пайдалануды тапсырды. Яғни, аз шикізаттан мол пайда көру керек. Оның үстіне Ресей санкциясында қалғандықтан Қазақстанға жаңа нарық Европа ашылып отыр. Санкциялық қиындықтар мен өндіріс көлемінің азаюына байланысты біз жаңа өнім шығаруды ойластырып отырмыз. Ол ыстық брикеттелген темір 92% темірден тұрады. Өндірісі экологиялық жағынан тиімді. Одан жасыл болат жасап шығарылады. Нарықта бағасы жоғары болатынын болжап отырмыз. Рудныйдан соң Қасым Жомарт Тоқаев Лисаковск қаласына барды. 36 мыңнан астам тұрғыны бар шағын қалада да жылу жауыр болған проблема. Құбырлар 60, жылу орталығы 43% тозған. Сондықтан 2 жылдан бері жаңғырту жүріп жатыр. Жылу электр орталығының мүшкіл халін көрген президент оны жылдам жаңғыртуды тапсырды. Бұдан соң мемлекет басшысы өңір орталығы Қостанайға келді. Қала көлік құрастыратын зауытымен танымал. 2,5 мың адам жұмыс істейтін алып концернде Шевролет, Кия, Джак көліктері шығарылады. Әрі олар жаңа модельдермен толықтырылып жатыр. Бүгіннен бастап кәсіпорында міне мынадай Kia Sportage көлігі шыға бастайды. Еліміздің автосалондарына жол тартатын кроссоверді әрине 4% автонесемен алуға болады. Ал машина шанағы осында дәнекерленеді, боялады, құрастырылады. Қысқасы, Kia жасаудың мындай технологиясы Орталық Азияда және тымыды елдерінде тек Қазақстанда бар. Енді жыл сайын 25 мың Kia кроссоверін тобыл өңірінде шығару көзделген. Жаңа модельді көрген соң президент Қасым Жомарт Тоқаев еңбек ұжымына табыс тіледі. Жалпы бұл зауытты біз ұлғайтамыз. Келешекте инвесторларды шақырып, сондықтан бұл зауыттың келешегі өте зор деп мен ойлаймын. Ешқандай бұл мәселе бойынша күмәнім жоқ. Мен баршаңызға аманшылық тілеймін. Жастар деген біздің болашағымыз, біздің үмітіміз. Сондықтан бәрі дұрыс болады деп мен ойлаймын. Бұдан бөлек жыл соңына қарай Кияның Серата, Шевролеттің Оникс модельдері де осында құрастырыла бастайды. Маңыздысы шекарасып келетін Корей көліктері Қазақстанда құрастырылса, құны да түсуі мүмкін, бірақ қаншық екені әзірге белгісіз. Досжан Маратұлы, Жанболат Қобдабай, Қуаныш Қалымұлы, президент телерадио кешенінің көмегімен апта. Қостанай облысына қатысты осы апта қоғамда талқыланған тағы бір жаңалық былтырғы орман өртіне қатысты сот үкімі. Атап айтқанда, Әулегөл аудандық соты Басаман орман шаруашылығында өрт шығуына жергілікті тракторшы кінәлі деп танып, оған үкім кескен. 2 қыркүйек күні ағаш дайындаушы кәсіпкер 43 жастағы тракторшыға бағаналы ауылынан жылжымалы вагонды орман арасына апарып бер деп өтініш айтқан көрінеді. Ал қайтарында орманда тұрған вагонды кері қарай ауылға әкелу керек болған. Техникасында ақау бар екенін, қажетті құрылғымен жабдықталмағандықтан мұржасынан от шашуы мүмкін екен біле тұра тракторшы кәсіпкердің өтінішін орындауға кіріскен. Ауылдағы вагонды орманға жеткізгенімен қайтар жолда трактор мұржасынан ұшқын атып от тұтанған деген қорытынды шықты. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 58-ші бабы 2-ші тармағын пайдалана отырып, азаматқа қатысты іс бойынша 1 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. 63-ші бабты қолдана отырып, тағайындалған жаза шартты түрде деп қабылданды. Іс бойынша азаматтық талап қойылған жоқ, сот үкімі заңды күшіне енді. Алайда бұл алапат өртке жалғыз тракторшы кінәлі деген сөз емес. Осы іске қатысты тағы бірнеше лауазымды тұлғаға қызметіне салғырт қарады, қауіпсіздік шараларын сақтамады деген айып тағылып отыр. Әзірге сот үкімі шыққан жоқ. Белгілісі, өрт шыққан күні ауа температурасы 38 градусқа көтеріліп, қатты жел соғып тұрған. Ұзақ уақыт жаңбыр жаумағандықтан құрғақшылық та жоғары болған. Бұл өрт қаупінің 5-ші деңгейіне жатады. Мұндай жағдайда орманда барлық жұмыстар тоқтап, техниканың кіруіне тыйым салынуы тиіс. Алайда орман шаруашылығының қызметкерлері осы талапты орындамаған.
Не только учреждение семья Зернова, Басаманское учреждение. Тек өрт шыққан аумақта ғана емес, облыстағы барлық орман шаруашылықтары тексерілді. Көптеген кемшіліктер анықталды. Басаман орман шаруашылығы директорының орынбасары, орманды қорғау инженері, басқарма басшысының орынбасары, орман шаруашылығы бөлімінің басшысы тәртіптік және әкімшілік жауапқа тартылды. Басаман орман шаруашылығы директорының үстінен қылмыстық іс қозғалды. Барлығы 40 мың гектар орман, 91 үй, 4 бизнес нысаны, 20 автокөлік өртенді. 122 мал шығын болды. Мемлекетке келген зиян 19 миллиард теңгеге жуық деп бағаланды. Өртті сөндіріп, оның зардаптарын жойып, шығынды өтеу үшін 2 миллиард 680 миллион теңге жұмсалған. Мәжіліс таратылды. Ал сайлау Наурыздың 19-ы өтуі тиіс. 2019 жылы Наурыздың 19-ы күні Нұрсұлтан Назарбаев халыққа мәлімдеме жасап өкілетін тоқтатқан еді. Енді 4 жылдан кейін Қазақстанда дәл осы күні тағы бір саяси оқиға болғалы тұр. 19 қаңтардағы мәлімдемесінде Қасым Жомарт Тоқаев мәжілістің және мәслихаттардың кезектен тыс сайлауы конституциялық реформаның жалғасы екенін айтты. Иә, сайлаудың осы жылы болатыны президенттің былтырғы жолдауынан бері белгілі. Соңғы науқаннан басты өзгешелігі депутаттардың аралас жүйе бойынша сайлануы. Енді мәжіліс депутаттарының 70% партиялық тізім арқылы, ал қалған 30% бір мандатты округтерден сайланады. Облыстар мен республикалық маңызы бар қалалардағы мәслихат депутаттары да аралас жүйе бойынша сайланады. Депутаттардың 50% бір мандаттық жүйе арқылы, 50% партиялық тізім бойынша өтеді. Ал аудан және облыстық маңызы бар қалалардағы мәслихат сайлауында азаматтар бір мандатты округтерден шыққан кандидаттарға дауыс береді. Осылайша мәжіліс пен мәслихат жаңа үлгі бойынша жасақталады. Мемлекеттік кеңесші Ерлан Қарин Телеграм арнасында алдағы мәжіліс сайлауының басты 10 ерекшелігін атады. Солардың кейбіріне тоқталсақ, үміткерлерге партиялар мен үкіметтік емес ұйымдар атынан ғана емес, өзін өзі ұсынуға мүмкіндік туды. Мәжілістің жаңа құрамында Қазақстан халқы ассамблеясының квотасы болмайды. Облыстардағы аймақтық сайлау комиссиялары енді кәсіби түрде жұмыс істейді. Сайлаушылар 5 бюллетен бойынша дауыс береді. Партия мүшелерінің санына қатысты талапты өзгерді, оның төменгі шегі 20 мыңнан 5 мыңға дейін азайды. Бұрын партиялардың әр аймақтағы өкілдерінің саны кемінде 600 адам болуы шарт еді, ал қазір 200 адам. Сонымен бірге сайлау бюллетендеріне бәріне қарсымын деген бағанның енгізілуі өте маңызды шешім болды. Партиялардың мәжіліске өтуіне қажетті дауыстың төменгі шегі 7-5%-ға дейін азайды. Бұл да елімізді демократияландыру жолындағы айрықша мәні бар қадам. Сайлау үдерісіне қоғамның түрлі өкілдерін барынша тарту үшін заңнамаға басқа да тың өзгерістер енгізілді. Мысалы, депутаттық мандаттың 30% әйелдерге, жастарға және ерекше қажеттілігі бар азаматтарға бөлу заң жүзінде бекітілді. Сонымен сайлауға 7 партия түсетіні белгілі болды. Олар Қазақстанның халық партиясы, ауыл халықтық демократиялық патриоттық партиясы, жалпы ұлттық социал-демократиялық партиясы, аманат партиясы, ақ жол Қазақстанның демократиялық партиясы, байтақ Қазақстандық жасылдар партиясы және республика партиясы. Саяси ұйымдардың барлығы науқанға қатысатынын айтып ресми мәлімдеме де жасады. Осылардың ішінде байтақ партиясы Атырау, Қызылорда және Қарағанды қалалық мәслихаттарына ғана үміткер ұсына алады. Себебі осы қалаларда ғана өкілдіктері бар. Ал еш қалада өкілдігі тіркелмеген республика партиясы мәжіліс сайлауына қатысқанмен мәслихат сайлауынан қалыс қалуы мүмкін. Бұл екі партия 8 ақпанға дейін өңірлерде филиалдарын ашып үлгерсе ғана мәслихат сайлауына қатыса алады. Сондай-ақ ел тағдыры және ұрпақтар жалғастығы деген екі саяси партия әділет министрлігіне тіркеуге өтініш берген. Рұқсаттама алды. Енді ұйымның съезін өткізуі керек. Олардың да 8 ақпанға дейін орталық сайлау комиссиясына құжат тапсыруға уақыты бар. Осы аптада Ақжол партиясы жиі аталды. Дәлірек айтсақ, оның мүшесі қазір енді экс-мүшесі әрі экс-депутат Азамат Әбілдаев. Азаттық тілшісіне берген сұхбатында ол Украинадағы жағдай бойынша пікірін айтып, Ресей президенті Путиннің саясатын қолдайтын жеткізген еді. Алғашында Ақжол төрағасы Азат Перуашев бұл депутаттың жеке пікірі десе, кейін партияның ұстанымына қарама-қайшы екенін мәлімдеді. Азамат Әбілдаев Ақжол партиясының құрамынан шығарылып қана қоймай, мәжіліс тарамай тұрып депутаттық мандатынан да айырылды.
Мәжіліс депутаттарын сайлау тақырыбын саясаттанушы Мақсат Жақаумен жалғастырсақ. Мақсат мырза, қош келдіңіз. Қайырлы кеш. Енді заң бойынша осы мәжіліс депутаттарының өкілеттік мерзімі негізі 5 жыл ғой. Иә. Yeah. Бірақ осы 7-ші шақырылым депутаттары 2 жыл отырды. Мен есімде 2021 жылы президент осы парламенттің алғашқы сессиясында кейбір партиялардың мәжіліс пен мәслихаттарға өтуіне сәл ғана дауыс жетпей қалды деп өкінішін білдіріп осы бастамаларды ұсынған еді. Yeah. Айтпағым, ол кезде енді көп партиялы парламент жасақталмады. Осы бұл кезектен тыс мерзімнен бұрын сайлау өткізуге осы реформаларды жалғастыру түрткі болды ма? Әлде мына шақырылымның жұмысына көңілі толмады ма? Жалпы осы шақырылымның жұмысын қалай бағалар едіңіз? Бұл жерде бірнеше себебі бар. Біріншіден, егер саяси тарих көзқарасымен қарайтын болсақ, 7% өту партиялық тізім бойынша бұл 99 жылғы өзгертулермен басталған болатын. Яғни, екінші шақырылымдан 99 жылдан бастап 7% меже енгізіліп, 67 депутат мандаттың қосымша 10 мандат партиялық тізіммен басталған болатын, және осы үрдіс осы уақытқа шейін жалғасып келген 7% меже. Және де көп партиялықтың қалыптасуына да көп жағдайда сол бұрынғы өзгеріссіз қалған заңнамаларында мүмкіндіктері шектеп тұрды. Сондықтан да саяси реформалардың негізінде жалпы президент 2019-20 жылдан бастап көтеріліп жатқан мәселесі партиялардың жеңіл жасақталып, және парламентте өзінің мүмкіндіктерін кеңінен пайдалануға жол ашу, және саяси реформалардың негізінде де дәл осы тек қана 2012 жылдан бері келе жатқан 3 партиялық парламент емес, көп пікірлер алуандығы бар, көп бағдарламалар ұсыныла білетін, және халық өкілдері ретінде сол жерде үлкен пікір таластыра алатын әртүрлі саяси ұйымдар мен қоғамдық бірлестіктердің мүмкіндіктерін кеңейтіп, және депутаттардың да сапалық мазмұн жағынан да қызметін күшейту болмақ. Сол себепті де қазір 5% межеге төмендетіп, осы жаңа жылдан бастап толығымен жаңа партиялардың құрылуына мүмкіндік ашып отыр. Және ол жерде әр филиалдардың да, мысалы, адамдарының саны өте аз болу керек, және бастамашыл топ 5000, республика бойынша 5000 адамнан құралу керек. Сол кезде ғана бізде әрқайсысы, мысалы, өзінің қажетті, өзінің әлеуметіне байланысты, аймағына байланысты, немесе әртүрлі проблемасына байланысты салалық әртүрлі мазмұндағы партиялардың кең мүмкіндіктері ашыла береді. Меніңше, жалпы 7 партия бұл соңғы ең көп сайланған партиялық тізім бойынша 2004 жылы 12 партия қатысқан болатын парламенттік сайлауға. Ал енді осыдан бергі қайтадан қалпына келу, демократиялық қалпына келу мүмкіндіктері бұл онымен шектелмейді. Алдағы сайлауларда сөзсіз бұдан да көп партиялардың қатысуы күтіледі. Мақсат мырза, енді өткен сайлауларды мысалға келтіріп жатырсыз ғой. 99 жылы 10 саяси партия қатысыпты да. Сол екінші сайланымдағы тағы бір қызық дерек, бір мандатты округтарда 547 кандидат тіркеліпті. Жалпы Қазақстан үшін рекордтық көрсеткіш болған екен. Бір орынға 8 адам таласқан, адам тіркелген. Енді кейінгі сайлауларда партиялар саны азая бастаған байқаймыз. Ал 4-ші сайланымда 2007 жылы 7% межеден Нұр Отан ғана өте алған екен. 98 депутат партиялық тізім бойынша сайланса, қалғаны Қазақстан Халқы Ассамблеясынан. Енді осы пропорционалдық жүйе тосқауыл болған сияқты. Бір жағынан қазір енді Қазақстан Халқы Ассамблеясының атынан енді депутаттар сайланбайды. Енді 2007 жылғы өзгерістер болды конституциялық. Бұл жерде жақсы жағы да бар. Біріншіден, ол жерде 77 депутаттық мандат бірден 107 депутаттық мандатқа, 50 мандатқа көбейді. Бұл сандық жағынан көрсеткіш. Екінші мәселе, ол жерде 7 межеден, мысалы, пайыздық межеден ешқандай, мысалы, парламент қабырғасына кіре алмай қалды да, тек қана 98-де 5%-мен сол кездегі Нұр Отан партиясы саяси монополияға ие болды толығымен. Бұл әрине демократиялық даму көрсеткіші емес, әрине. Сондықтан да қазіргі қайтадан саяси жаңғыру кезеңінде дәл осы алдағы сайлаудың өзінде көп партиялық мәжілісті қалыптастыру бұл сөзсіз түрлі пікірлердің, түрлі саяси ұйымдардың көзқарастарын, қоғамның әртүрлі көзқарастарын білдіру болған. Және де бұл жерде өзгерістер 107 мандат қазір 98 мандатқа шектеледі тағы. Қалған 9 орындағы мандат, оның барлығы жаңа өзгерістермен Сенатқа Қазақстан Халықтар Ассамблеясының мандатымен кететін болады. Сондықтан осы жолғы көрсеткіштер әрине біз қайтадан демократиялық жаңғыру жолына түскендігімізді көрсеткіш.
Анда мажоритарлық жүйе қайтадан қосылып жатыр ғой. Өзін-өзін сынатын кандидаттар көп болады деп ойлайсыз ба? Әрине, бұл жолғы, мысалы, сіз айтып отқан 99 жылғы мысалы көрсеткіш қайтадан қалпына келіп жатса, бұл нұр үстіне нұр. Себебі тек қана партиялық көзқарас болмайды ғой. Бұл жерде әртүрлі адамдардың өзінің демократиялық құқықтары мен көзқарастары болады, мүдделері болады. Бәлкім қоғамдық қайраткерлер болады. Мысалы, сондықтан олардың да көзқарастары мүмкіндігі парламенттегі 29 орынға, яғни мәжілістің 30% мажоритарлық, яғни бір мандатпен кіретін болса, сол жерге әртүрлі аймақтардың өкілдері ретінде сол жердегі проблемалар басым көтеріп отыру мүмкіндіктеріне жол ашылады. Мақсат мырза, уақыт шектеулі екен, сондықтан соңғы сұраққа қысқаша жауап берсеңіз. 2020 жылы парламенттік оппозиция деген заңды түрде мәртебесі тіркелді ғой. Бірақ осы 7 шақырылымнан біз парламенттік оппозицияны байқамаған сияқтымыз. Сіз не ойлайсыз? Енді бұл жерде көп нәрсен бірден жүзеге асып кетеді күтуде, мысалы, сан сақтық. Себебі бұған дейінгі 2012 жылдан бергі үш ақ партия отырған парламентте қандай оппозициялық парламент партия құрылады? Яғни бұл жерде егер көп партиялық қалыптасатын болса, және бір мандатпен келетін мажоритарлық жүйемен келетін жаңа қайраткерлер, саясаткерлер келетін болса, бұл жерде сөзсіз әртүрлі, мысалы, қарсылық көзқарастар қалыптасады. Бұл жерде конституктивтік диалог жалпы парламент алаңында күшейеді деген сөз. Сондықтан меніңше парламенттік оппозицияның әлде болса іс жүзіне енуі, сөз жүзінен іс жүзіне енуі, бұл алдағы уақыттың еншісінде. Меніңше бұл баптың да уақытында енгізіліп ұсынылғаны президенттің ұлттық кеңесте кезіндегі тапсырмасымен, пәрменімен жүзеге асып отыр. Мақсат мырза, келіп сұхбат бергеніңіз үшін көп-көп рахмет. Рахмет. Қазақстанда кедейлердің саны артып келеді. Ұлттық статистика бюросының дерегінше, былтырғы 3-90-да табысы күнкөріс деңгейінен төмен халықтың үлесі 5,3% болған. Оның алдындағы 90-да 5,1%, ал бірінші 90-да 4,6% болыпты. Осындай тенденцияның барын жақында Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Тамара Дүйсенова да айтқан еді. 2022 жылдың қорытынды статистикасы алдағы наурызда жарияланады. Әйтсе де Дүниежүзілік банктің өткен тамыздағы мәліметінің өзі ресми статистикадан әлдеқайда жоғары. Халықаралық институттың сауалнамасының қорытындысында елдегі халықтың 23% өзін кедей санатына қосатыны белгілі болған. Кедейліктің өршуіне не себеп? Тұрмысы нашар адамдарға мемлекет қандай көмек көрсетеді? Данияр Қайыртай анықтап көрді. Тапқан табысым ешқандай шай тамақтан артылар емес. Кредитім төленбей тұр. 39 жастағы Астана тұрғыны Шырын Әбдіхалыққызы үш баласын жалғыз бағып отыр. Құрылыста сырлаушы болып істейді. Еңбекақысы мен балаларға төленетін алиментті қосқанда айына үйге кіретін кіріс 78 мыңға жуық екен. Бұрын үкімет 8 мың теңге мөлшерінде атаулы әлеуметтік көмек беретін, қазір ол да жоқ дейді. Соңғы шай алынған жоқ, өйткені табысыңыз көп дейді. Ондағы табысым менің үйге кіріп жүрген, кіріп отқан табысым 60 мың теңге жалақымен балаларымның әкесінен берілетін 17 600 теңге алиментті. Сол менің балаларыма көп екен. Банк пен микронесие ұйымдарына 500 мың теңгедей берешегі бар. Қайтаруға мұршасы жоғын айтады. Баспана мәселесі де шешілмеген. Шырын сияқты тұрмысы төмен азаматтар саны ресми статистикада 5,3%-ға жетті делінген, ол 1,034,000 адам. Ең көп таралған облыстарға Түркістан және Маңғыстау облысы жатады. Ал ең аз мөлшері Астана қаласында байқалады. Көп балалы отбасылар және де жұмысқа қабілетсіз адамдары бар үй шаруашылықтар бейім келеді. Сарапшылар елдегі кедейлер саны ресми статистикадағыдан да көп болуы мүмкін екенін айтады. Оларды әсіресе саны 2 миллионнан асатын өзін-өзі жұмыспен қамтушылардың қатарынан табуға болады, дейді экономист. Өзін-өзі жұмысын қамтамасыз етіп отқан азаматтардың ішіндегі алып көретін болсақ, яғни салықты тапсырмай жүрген азаматтар, оның ішінде кәсібі жүрмей жатқан азаматтарды автоматты түрде қосуға болады. Олар 10 мыңдаған азаматтар мысалы да. Ал әлеуметтанушы басында несиесі бар, жұмыс істейтін азаматтарының өзін кедейлер санатына жатқызады. Кедейліктің өсуіне тек қана қазіргі таңда жұмыссыздар
қана емес, сонымен қатар жұмыс істейтін азаматтардың басым бөлігінде осы кедейлер жаңағы категориясына ене бастап жатты. Ол азаматтардың өздерінің айлық табысы тек қана күн көрістерінен емес, олардың басқа да қарыздарын жабуға кетеді. Нәтижесінде олардың айдан айға жаңағы жұмсалатын төлемдері, шығындары көбейіп жатыр. Біз сұхбаттасқан мамандар кедейліктің өршуіне бірнеше себепті атады. Соны жиынтықтап тізбектеп шықсақ, ең көп аталғаны инфляция болды. Ол былтырғы жылдың қорытындысында 20.3%-ға жеткені белгілі. Мұндай көрсеткіш кейінгі 15 жылда болмаған. Екінші себеп жұмыссыздық. Елде еңбекке қабілетті азаматтардың 5%-ға жуығы, яғни 450 мыңнан астам адам жұмыссыз саналады. Одан кейінгі себеп ретінде табыстың төмендігі аталды. Сосын халықтың көп қарыздануы да себеп екен. Қазақстанда 7 миллионнан астам адамның біріне одан да көп несиесі бар. Тиісінше халықты кедейліктен арылту үшін осы себептермен жеке-жеке күресу керек дейді сарапшылар. Әлеуметтанушы Шырын Тіленшиева ғылымда кедейліктің өзі үш сатыға бөлінетінін айтады. Соның жоғарғы сатысындағы азаматтарды орта тапқа өсіру арқылы тұрмысы нашар адамдардың санын азайтуға болады дейді. Ол сіздердің жаңағы қаржылық сауаттылығын, ақпараттық сауаттылығын, білімге байланысты сауаттылық, өмір сүруге байланысты әртүрлі сауаттылықтардың артуы арқылы біз ол азаматтарды белгілі бір деңгейден екінші бір деңгейге ауыстыру, өзгерту мүмкіндігіміз бар дейді. Бірінші кезекте меніңше орта тапты қалыптастыру керек. Орта тап әрбір мемлекеттің дамыған елдердің ол сүйегі десек болады. Ауыл шаруашылығы өнеркәсібі, жеңіл өнеркәсіп, өнеркәсіп зауыт цехтар, яғни осы салаларды біз дамыту арқылы орта тапты қалыптастыра аламыз және де тұрақты экономикалық жүйені қалыптастыра аламыз. Бұл мәселені біз әлеуметтік төлемдерді көтеру арқылы немесе бюджеттен тағы да қаражат қарастыру арқылы ол шеше алмаймыз. Біздің үкімет тұрмысы төмен адамдарға атаулы әлеуметтік көмек көрсетеді. Ол үшін отбасының жиынтық табысы жан басына шағылады. Шыққан сома мен тұрғылықты өңірінде белгіленген кедейлік шегінің айырмасы ақшалай көмек ретінде тағайындалады. Былтыр атаулы әлеуметтік көмекті 728 мың адам алған. Екіншіден, егер отбасы құрамында жұмыссыз адамдар болса, өз-өзін қамтыған адамдар болса, оларға қосымша мына әлеуметтік бейімдеу шаралары көрсетіледі, жаңағы жұмысқа орналасу сияқты. Егер отбасы құрамында 1 жастан 6 жасқа дейін балалар болған жағдайда, оларға мына бізге қосымша ақша төленеді. Жаңағы 1.5 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде. Әлеуметтік төлемдердің масылдыққа әкелу қаупі барын айтады әлеуметтанушы. Әлеуметтік көмекті алатын жаңағы жағдайлар бар, және де олар сол нәрсеге үйрену арқылы ары қаратай жұмыс жасамау, және де ары қаратай қозғалмау, әрекет істеу деген сияқты жаңағы жағдайға тап болып жатады. Бірақ бәрі ондай емес. Кредитімнен құтылсам, үйге, ең бастысы үйге қолым жетсе, мен төрт мүшеме сау жұмыс істеймін, балаларымды бағалам. Данияр Қайыртай, Жасұлан Жақсай, Апта. Аптадан ары қарай көретініңіз. Таңлаулардан соққан жел. Өліп бардым барғаш. Боковойыма рахмет, баяғы ана балалар келіп, екінен матрас қойды. Лас вагондар мен жайсыз орындар. Туалеттің өзі проблема. Қазақстанда пойыз вагондарының 35%-дан астамы ескірген. Бірақ жұрттың дені сонымен жүруге мәжбүр. Тальго қымбатырақ, редко барамыз тальгомен. Жаңа жылдан бастап пойыз билеттері 7%-ға қымбаттады. Бұл Қазақстан темір жолы компаниясының ресми мәліметі. Ал Энергипром мониторингтік агенттігі былтыр қазан айында темір жол билеттерінің бағасы алдыңғы жылғыдан 20%-ға өскенін жазған. Егер сол статистикаға сеніп есептесек, соңғы 2 жылда пойызбен жүру құны 27%-ға өсті. Жауаптылар соның себебі дизельдің қымбаттауы мен вагондарды күтіп ұстауға жұмсалатын шығындардың өсуі деді. Инфляция да әсер еткенін түсінікті. Бірақ қызмет сапасы соған сай ма? Мәселен, бүгінде елімізде 101 бағыт бойынша 139 жолаушылар пойызы жүреді. Жалпы 2,5 мыңнан астам вагон болса, соның 40%-ы тозған. Соңғы жылдары ескі вагондардың орнына тальго вагондар алына бастаған. Бірақ оған көпшіліктің көңілі толмайды. Әсіресе тар екеніне шағымданады. Осы аптада үкімет басшысы Әлихан Смайылов та тальго пойыздарын сынға алды. Ол
Қазақстанға жол ақысы қымбат, тальго коммерциялық пойыздары тиімсіз. Тальго вагондары басқа пойыздарға балама ретінде экспресс тасымал түрінде жолға қойылған, бірақ коммерциялық пойыздарға мемлекет субсидия бөлмейді. Ал бағасының жоғарылығына қарамастан, бұл пойыздардың шығыны көп деді. Демек, вагондарды жаңартудың басқа тетіктерін қарастыру керек. Ал премьер-министр сынаған тальгоның осы уақытқа дейін 700 вагоны алынып қойылған. Темір жолға жауапты министрлік пен Қазақстан темір жолы енді не істемек? Елдегі вагондар қашан толық жаңарады? Пойыздар неге уақытынан кешігеді? Бұл сұрақтардың жауабын тілшіміз Амангелді Сейтхан іздеп көрді. Сондай-ақ ол Астанадан Арқалыққа пойызбен барып келді. Сюжетіне назар салсақ. Сәметтен қалған вагонымыз ба, құдайымыз қайда қалған вагон енді. 10 жылдан бері қатынаймын, ешқандай өзгеріс жоқ. Қайтарда билетіміз жоқ, ала алмадық. Өткенде шалымыз бен екеуміз Алматыға шейін барғанда сорымыз қайнаған. Ұшақ қымбат, автожолдар шұрық тесік. Сондықтан көпшілік қаладан қалаға қатынарда пойызды таңдайды. Мысалы, былтыр 12 миллиондай адам темір жолмен жүрген. Басқа транспортқа қарағанда көп, бірақ сұраныс бола тұра, пойыздар сапасы неге жақсармайды? Жауап іздеп көрдік. Бұл міне Астанадан Арқалыққа қатынайтын 655-ші пойыз. Дәл осы пойызға жолаушылардың шағымы өте көп. Сондықтан ішіндегі барлық жағдайды көзімізге көрсетіп, осы пойызға билет алдық. Бұл пойызға мінуіміздің нақты себебі бар. 10 күн бұрын әлеуметтік желілерде мына бейне түсірілім тараған. 2023 жыл 10 январь состав Арқалық Астана. Бұл сол кездегі 30-35 градус аяздағы көрініс. Біз мінгенде күн жылы болғасын ба, терезеде қырау болмады. Бірақ темір дөңгелектеріне мұз қатқан пойызбен жолға шықтық. Вагон туралы сәл кейін. Бірден айтарымыз, пойыз кестеден кеш жүрді. Біздің пойызымыз негізі 6-дан 37 минут кеткенде шығуы тиіс еді, бірақ міне 7-ден 15 минут кеткенде ғана орнынан қозғалды. Бұл үйреншікті жағдай деді жолаушылар. Ал пойыздың 6 вагоны бар екен. Соның біреуі ғана жаңалау, қалғандары ескі. Өткенде бара жатырмын Алматыға, өліп бардым барғаш. Матрастарды дұрыстап жаңартуға болады. Әу. Жастықтары жастық сияқ жоқ мысалы. Туалеттің өзі проблема. Екі жақта екі вагонда, бір вагонда мысалы екі туалет болғанда, біреуінің өзі кейде жабылып тұрады. Ремонтқа таңертеңнің өзінде 10 жақта адам 1 сағат бойы туалетте очередьте тұрасың. Қаладан шыға сала терезеден жел гулет. Жақтауларына жапсырылған пенопласттан пайда болмады. Туалеттің есігін ашқан сайын да салқын ұрады. Жолаушылар бұл жағдайға көндіккендей. Үйреніп кеттіңіздер ма? Үйренеміз ғой енді, не істейміз? Вагонның жарығы да әлсіз, іші түнеріп тұр. Келесі купеде отырған адамның түрін көру де қиын. Біздің вагонда тоққа босады тек осы жерде ғана бар екен. Бірақ оны өзі істемейді. Астанадан кешігіп шыққан пойыз Арқалыққа уақытылы жетті. Түсірілім тобын көргесін тез жүрген шығар дегендер болды. Ал бұл Арқалыққа Астанадан қатынайтын жалғыз пойыз емес. Өткен жылы екі ортаға тальго вагондары берілген. Бірақ көпшілік ол ыңғайсыз дейді. Тальго дегенге вообще мен ұнатпаймын оған. Неге? А? Неге ұнатпайсың? Іші тар ма бірдеңе? Сыймайды. Бізге келмейді. Бізге келмейді екен. Біз қазақпыз, бала шағамыз бар. Апарамыз, апаратын затымыз болады балаларымызға. Тальго қымбатырақ. Редко барамыз тальгомен. Қанша бағасы? Бұл бір ғана пойыздың жағдайы. Ал біз әлеуметтік желге қайғылыға жүретін пойыздар ескі деп сауал тастағанбыз. Астана Семей, Қостанай Алматы, Көкшетау Қызылорда, Павлодар Қызылорда сынды бірнеше бағыттағы пойызға шағымданғандар болды. Ресми мәлімет бойынша еліміздегі пойыз вагондарының 35%-дан астамы 30 жылдан бері қолданылып келеді. Ал 60%-дан астамы орташа деңгейде тозып тұр. Мысалы, мына вагон 1994 жылы шығарылған. Ал былтыр қолданылу мерзімі 2038 жылға дейін созылған. Мұндай вагондармен адам тасымалдау халықаралық талапқа сай емес дейді сенатор Бауыржан Қаниев. Сондай-ақ ол вагондарды жаңартып отырмақ ескілерінің өзі жетпейтінін айтты. Мы в корне должны пересмотреть отношение к ТЖ. Біз Қазақстан темір жолының жұмысын қайта қарауымыз керек. Қазір мысалы 300 жолаушы вагоны, 1500 жүк вагоны жетіспейді. Одан бөлек 1000-ға жуық локомотив керек. Жолаушылар тасымалына жауапты компания болса, биыл 61, келесі жылы 257 вагон сатып алуды жоспарлап отыр екен. 2029-2030 жылдарға дейін 500-ден астам жаңа типті вагондарды қолданысқа енгізу бойынша жұмыстар жүргізіп жатыр. Демек, жолаушылар 2030 жылға дейін ескі вагондармен жүретін сынды. Айта кетейік, вагон сатып алу үшін үкіметтен жыл сайын субсидия бөлінеді.
Мысалы 2021 жылы 14 миллиард теңге жұмсалған. Енді вагон ғана емес, локомотивтер алуға да субсидия берілмек. Если будет увеличен парк локомотивов, это будет увеличена скорость доставки. Локомотив парктерін көбейтсек, поездардың жылдамдығы да артады. Мысалы, биыл 40 локомотивті алдық. Жыл соңына дейін 130-ын алуды жоспарлап отырмыз. Поездардың уақытының жүрмеуіне қатысты да шағым көп. Соңғы кезде сағаттап кешігетін болған. Мысалы, өткен айда Астана-Алматы поезды 15 сағатқа кешіккен. Егер поезд кешіксе, әр сағат үшін билет құнының 3% қайтарылуы тиіс. Бірақ өтемақы алу жүйесіне арызданушылар көп. Мысалы, Шүкірбай Дылмағанбетов есімді азамат 4 күн бұрын Фейсбукқа былай жазды. Мен Астана-Алматы поездына билет алғам. Вокзалға келгенімде поезд 6 сағат кешігіп жатқанын хабарлар. Дереу билетімді өткізіп, өтемақыға өтініш жазайын десем, өтінішті тек поезд жүргесін жаза аласыз дейді. Сонда 6 сағат бойы вокзалда отыруым керек пе? Поездың кешігетіні нақты болса, өтінішті неге алдын ала жаза алмайым? Поездың кешігіне түрлі себеп бар. Жауаптылар ауа райының қолайсыздығын айтады. Одан бөлек жолдағы жөндеу жұмыстарына байланысты. Мысалы, қазір елдегі темір жолдардың да 50%-дан астамы ескірген. Амангелді Сейтхан, Сұңқарбек Қайсин, Апта. Осы аптада оңтүстік аймақтарда күн күрт суытып, көмір тапшылығы туындады. Әсіресе Түркістан облысындағы Шалғай аудандардың халқы қиналып қалды. Себебін индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі былай түсіндірді. Шалғай аудандарға көмір толық жетпейді. Себебі ол жерде жаңағы теміржол тұйықтары жоқ. Ондай аудандар атап айтсақ, мысалы Мақтаралы ауданында жоқ, Қазығұрт ауданында жоқ, Жетісай ауданында, тағы басқа аудандарда жоқ. Былайша айтқанда сколиоз дейді, мысалы түсірген бетте автокөлікке тиеп ары қарай жеткізеді. Ал сұраныс артқан сайын бағасы шарықтап, қарапайым халық қолына тиер емес. Шардара, Жетісай сияқты Шалғай аудандарда осы аптада көмірдің тоннасы 45 мың теңгеге дейін жеткен. Тіпті сол ақшаға да ала алмай жүргендер бар. Арыс қаласында қатты отын үшін апталап кезек күтуге мәжбүр. Кейбір отбасылар көмірді қаппен алып амалдап отыр. Қазір бір комната тығылып отырық, жеті бала шағамен, көмір жоқ үйде. Сол мәселемен жүрміз ғой, 5 күн болып жүргеніме. Қазір бір шелек көмір сап кеттім, басқа жоқ. Енді қаптап аламыз бүгін аламасақ. Бір бағасы 1400 болып жатыр, 1,5 мың теңге болып жатыр. Әшейін мынандай оның кішкентай қап. Бір салғаннан артылмайды ол. Көмір тапшылығы біраз шаруаны шығынға батырды. Жылы жайларда көкөніс өсірумен күн көретін кәсіпкерлер өнімсіз қалды. Өйткені суықтан көкөніс үсіп кетті. Енді шаруалар үкіметтен көмек сұрап отыр. Айнұр Ақбаеваның материалы. Түркістан облысында биыл қыс қатты болып, тұрғындарды да, дихандарды да әбігерге салды. Ауыл халқы үйін жылтуға көмір таппай қиналса, шаруалар жылжайларын жылыта алмай өнімдерін үстіп алды. Соңғы 10 жылда болмаған аяз өңір шаруаларын тығырыққа тіреді. Қалың қардан кейбір жылжай қирап қалып, ішіндегі көшеттерді үсік шалды. Әсіресе Келес пен Сарағаш, Қазығұрт пен Сайрам аудандарында дихандар шығынға батты. Солардың бірі келестік шаруа Нұржан Омаров. 20 жылдан бері жылжайысымен айналысып келетін кәсіпкердің 3 гектар жылжайын қар басып құлап қалған. Өткен жыл ғана 150 миллион теңгеге салынған нысан мүлде жарамсыз күйге түскен. Ал жанындағы жылжайларда жас көшеттер үсіп, шаруа миллиондаған шығынға ұшырады. Осылайша ауылдың 100 шақты тұрғынына жұмыс орны болған жылжай жұмысын тоқтатты. Бәріміз көпшілік осы жерден күн көрісіміз осы жерде. Соған енді мына жағдайдан кейін білмеймін не болатынын. Енді бір ай күту бізге де қиын. Жаңылды магазин бар, балашағаның мектебі бар дегенде. Ал кәсіпкер шаруашылықтың жұмысын қайта бастауға 200 миллион теңгедей қаражат керек дейді. Тіпті 40 қабаттың көшетін өсіруге қажетті тұқым алуда мұң болып тұрғанын айтады. Елден заказдар алғанбыз. 150 гектарға 40 қабаттың көшетін дайындап береміз деген едік. Олардың бәрі үсіп қазір қиын жағдайда болып тұрмыз қазір. Тұқымды қарызға алғанбыз. Неше жылдан бері істеген екен, олар бізге берген сенімді болып. Қазір мынау жерде барлығы нәрсе күйіп кетті, үсіп кетті. Бәріне қыса осында қатты отынның қат болуы себеп болды. Оның үстіне қиқымы көп болғандықтан жылжай жылмай, тәулік бойы от жаққандардың еңбегі еш кеткен. Күніне 7 тоннадай көмір жағып жүретін едік. Көмір жоқ міне. Базға барсақ көмір жоқ дейді. Қазір енді не істерімізді білмей, қазір қаппен қаптап тасып әкеп жағып жатырмыз. Сапасыз. Келес пен Сарағаш аудандарындағы жылжайлардың басым көпшілігі қазір құлап жатыр. Көкөніс өсіріп күн көріп жүргендер енді шығынын кімнен өтерін білмейді ал. Айтуларынша соңғы қаражатына дейін көшетке жұмсап,
қажет кезде көмір таппай қалған. Капуста да кетті, қызанақ та кетті, бәрі су құрып кетті. Бәрінің басында кредиттер бар. Менде 1 миллион кредитім бар алған. Ешқандай жеңілдік жоқ, біз болдық уже. Уже последний процесс, біз енді біз құлаймыз, одан кейін қымбатшылық басталады точно. Потому что ешқандай көмек жоқ үкіметтен бізге. Үйімізді қойғанбыз кредитке, ақша алғанбыз. Шығынға батып тұрып қой, қазірдің өзі шығын ол. Ал Сайрам ауданында бір ғана шаруа қожалығы миллиондаған шығынға батты. 3 гектарға жуық аумаққа қызанақ көшетін еккен бұл шаруашылық жазға дейін өнім алуы тиіс еді. Бірақ қатты аязда жылжайға көмір болмай, голландиялық қымбат көшеттер үсіп қалды. Өйткені құбырларға мұз қатып жарылған. Моторларымыздар да күйіп кетті, нагрузкадан жұмыс істеп 6-7 моторымыз күйді, оның сапасын ойларын қойдық, бірақ мына көмірдің сапасы төмен болғаннан ары қарай температураны көтер алмадық. Бізде 220-230 миллион теңге болып жатыр шығынымыз. Жылжайдың біраз бөлігінде қызанақтар төгіліп жатыр. Кейбірі қызарып қалғанмен мамандар оны жеуге жарамайтынын айтады. Жылы жерге барғаннан кейін су шығып, дәл осылай ағып кетеді дейді. Жұмысшылар қазір үсіген қызанақтарды жылып, жылыжайды тазартып жатыр. Оның өзінде жұмыс күші жетпеуде, өйткен өңірдегі жылыжайлардың басым көпшілігінде осындай жағдай. Ал шаруалар болса, қайтадан қызанақ егуге қаражатымыз жоқ дейді. Сондықтан банктен несие алып, кәсіп бастаған шаруалардың оны өтеу мерзімін тоқтата тұрса деген тілегі бар. Өйткені бір жылдық өнімге жоспар құрғандар бір-ақ рет теріп үлгергендерін алға тартады. Қазір ондағы 50-ге тарта жұмысшының жалақысын берудің өзі қиынға соғып тұрған көрінеді. Бұл мәселеге байланысты облыс әкімі жауаптыларды жинап, қысқа дайындық жұмыстарының мардымсыз атқарылғанын сынға алды. Тіпті жалған ақпарат бердіңдер деп қарамағындағы шенділерге сөгіс жариялады. 100% дайын деп солай жауап берген едіңіздер. Аудан қалаларға көмір жеткізу толық шешілмеген. Тұрғындар жылыжай иелері көмір тапшылығына және бағасына наразылық білдіруде. Қазір өңірде 591 гектар жері бар мыңнан аса шаруашылықтың жылжайларына 200 мың тонна көмір отыны қажеттілігі анықталып отыр. Сондай-ақ 167 тауар өндірушінің 36 гектар жылжайы қарсы алмағын көтер алмай жарамсыз күйге түскені белгілі болды. Алдағы уақытта жаңағы ауыл шаруашылығы несие корпорациясынан алынған несиелері болатын болса, егер өтініш жасайтын болса, несиелерін барынша жаңағыдай үстемақыларын төмендетуге, кейінге шегеруге заң негізінде қаралатын болады. Қалай болғанда да Түркістан облысы аумағындағы жылыжайы бардың бәрі шығынға шаш етектен батып отыр. Еліміздегі жылыжайлардың 71% осы өңірдің үлесінде екенін ескерсек, алдағы уақытта қымбатшылық болуы да ықтимал. Өйткені диқандар шығынын жабу үшін көкөніс бағасын көтеруге мәжбүр болады. Ал бағаны ұстап тұру үшін мемлекеттен қаржылай көмек болса дейді. Айнұр Ақпаева, Еркін Оразбаев, Апта. Батыс Қазақстанда да қысқа қарны мініп өзге проблема шықты. Ақтау қаласын сумен, жылумен және электроэнергиясымен қамтамасыз ететін жалғыз орталықтың арналарына мұз қатып қалды. Салдарынан мекемелерге берілетін су бірнеше күнге тоқтатылып, көптеген кәсіпкердің кәсібі тұралап қалды. Шығынға батқандар да бар, дегенмен қала тұрғындары тұтынатын ауыз суға шектеу болған жоқ. Мамандар арналардағы судың қатуына Каспий теңізінің тартылуы себеп деп отыр. Жалпы тек теңіз суын тұшытып қолданатын өңірде ауыз су мәселесі жылдан жылға күрделеніп барады. Экологтар Каспий арал тағдырын қайталауы мүмкін деп дабыл қағып жүр. Су деңгейінің төмендеуі 2006 жылдан бері жалғасып келеді. Соңғы 15 жылда Каспий теңізі 2 метрге тартылған. Ал соңғы 5 жылда теңіз суы 60-70 сантиметрге төмендеген. Аумағы 22 мың шаршы шақырымға кеміді. Аягөз Оралбайқызы баяндайды. Больше 10 дней получается, а не было напора. Как-то мы собирали по капельке, да? Но это вообще никуда не годится. Кәсіпкер Меристан Гамидова кондитерлік цехының 10 күннен бері сусыз қалғанына шағымданды. Тіршілік нәрі болмаған соң ғимараттар жылу да өшкен. Соның салдарынан 35 адам еңбек ететін цехтің жұмысы бірнеше күнге тоқтап қалды. Это убытки. Естественно, это мы все сидим на договоре. Көлік пен су таситындар бағаны бірден көтеріп жіберді. Алғашында 15 мың, кейін 12 мың теңге болды. Су түттірмейді ғой. Жұмысшылар да үйлеріне су тасып көмектесті. Дүкендерге келісім шарт бойынша өнім жеткізуге міндеттіміз. Сол уәдемізде тұра алмай қиналдық. Альберт Селимханов та көлік жуу орталығының қызметін уақытша тоқтатқан. Бірақ ауруханалардың төсек орындарын жуу орталығы жұмыс істеп тұр. Кәсіпкер ол үшін 150 мың теңгеге су сатып алған. За 10 дней стояли.
И до сих пор стоим. Көлік жуатын орталық 10 күн бойы жұмыс істеген жоқ. Қаншама тұтынушыдан айырылдым. Қарамағымда 6-7 адам бар. Олардың еңбек ақысын беруін керек. Кәсіпкерлік нысандардың сусыз қалуына Маек коммуналдық кәсіпорынның ТЭЦ 1 және ТЭЦ 2 арналарындағы судың аяздан қатып қалуы себеп болды. Каспий теңізінің суы осы арналарда жиналып, ары қарай зауыттағы су тұшту қондырғыларына жіберілетін. Мәселе туындаған кезде комбинат басшылығы шұғыл шараларды қабылдап, мұзды ерітуге кірісті. Ол үшін арналарға ыстық су құйылды. Оған 14 көлік жұмылдырылды. На сегодняшний день мы выполняем. Ыстық су жіберу арқылы мұзды ерітіп, су көлемін көбейту жұмыстары жүріп жатыр. Таңертең арнадағы судың деңгейі небәрі жарты метр болған, қазір 2 метрге көтерілді. Негізгі себеп Каспий теңізінің тартылуы. Су деңгейінің түсуі бүкіл комбинаттың технологиялық процесіне кері әсер етеді. Мәселе өзекті. Онсыз да 80% тозып тұрған зауытқа енді теңіз деңгейінің түсуі де айтарлықтай әсер етпек. Ал көгайдын расында да тартылып барады. Мамандардың бақылауы бойынша Каспийдің суы соңғы 5 жылда 70 сантиметрге төмендеген, ал соңғы 15 жылда 2 метрге азайды. Ақтаулықтар тұзсыздандырылған теңіз суын тұтынады. Маек энергокомбинаты тәулігіне 52 мың текше метр су өндіріп отыр. Бірақ бұл қала тұрғындарына аздық етуде. Әсіресе жаз айларында тапшылық қатты сезіледі. Кейбір шағын аудандарда айлап су болмай қалады. Ал қысымның төмендігінен көптеген тұрғын үйдің жоғары қабатындағы пәтерлерге су жетпейді. Мәселе қазір де бар. Мысалы, 5-ші шағын аудан 1-ші үйде өткен демалыста 2 күн қатарынан ауыз су болмай қалған. Тұрғындар коммуналдық мекемелердің табалдырығын тоздырғанымен себебін анықтай алмапты. Мы все лето буквально не получали питьевой воды. Жек кінәні Маекке жабады. Ал Маек суды Жектен сұраңдар деді. Осылайша 300-ге жуық пәтерде 2 күн қатарынан су болған жоқ. Жаңа жылда да сусыз қарсы алғанбыз. Ал 3 ай жазда күндіз мүлдем ауыз су болған емес, тек түнде сыздықта бағады. Сол кезде ғана үйдің тірлігін жасаймыз. Үнемі осындай, мен осы 3 жыл болды, 3 жылдан бері осылай. Мына қазір Маек осындай проблема болғасын, вообще қиналып. Кіле ыссы су. Мұздай су жіберсең, суға түсу дегенді ұмыттық. Түнде түсеміз суға. Су жоқ, су жоқ. Ақтауда ауыз су тапшылығының басты себебі қаланың үлкейіп, тұрғындар санының өсуі. Шаһар 2013 жылдан бастап солтүстік бағытқа қарай қарқынды дамып жатыр. Жаңадан 18 шағын аудан бой көтерді. Былтыр 654 мың шаршы метр тұрғын үй тапсырылған. Статистика басқармасының мәліметінше осы уақыт аралығында, яғни соңғы 10 жылда Ақтауда халық саны 50%-ға өсіп, 260 мың адамға жеткен. Қала одан әрі дами бермек. Тағы 17 шағын аудан салынады. Қазір үшеуінің құрылысы басталды. Ақтау қаласынан Ақшұқыр ауылына дейінгі бос аумақты түгелдей игеру жоспарда. Ол үшін әкімдік тарапынан жобалар жасақталмақ. Қазіргі таңда біздің қолымызда жаңа 17 шағын ауданның егжей-тегжей жоспарлау жобасы бар. Бұл шағын аудандарда қалада келетін болсақ, су мәселесі әрине өзекті мәселе. Сол аталған мәселенің шешімін табу мақсатында бүгінгі таңда Ақшұқыр елді мекені мен Ақтау қаласының аралығынан жаңа су тұшыту зауытының құрылысы салынып жатыр. Тәулігіне 20 мың текше метр ауыз су өндіретін зауыттың бірінші кезеңі биыл іске қосылмақ. Алғашында 5 мың, жыл соңына дейін 10 мың текше метр су тұшыту көзделген. Ал келесі жылы толықтай жұмысқа кірісуі тиіс. Бұған қоса тағы бір зауыт Маек энергокомбинатының аумағында салынады. Онда тәулігіне 24 мың текше метр су тұшылатын болады. Маек қазақстанда 52 мың текше метр су өндіріп отыр. Бұл жаңа қазақстанда жаз айларында қалаға беру бұл көлемі жеткіліксіз болып отыр. Жалпы 20 мың текше метрге жетіспеушілік бар. Сол себеппен осы екі зауыт салғаннан кейін толықтай бұл тапшылықты жабатын болады. Ақтауды сумен, жылумен және электр энергиясымен қамтитын жалғыз энергокомбинатты қайта жаңғыртудан өткізу қазір ең күрделі мәселе болып отыр. Өйткені кәсіпорындағы қондырғылардың 80%-дан астамы ескірген. Негізгі жабдықтардың тозуы жоғары, сондықтан да жаңа облыс әкімінің тапсырмасымен жаңғырту бойынша жұмыс тобы құрылған. Сол жұмыс тобының бүгін бірінші кіріспе отырысы өтті. Нақты тапсырмалар берілді жұмыс тобына. Одан бөлек Каспий су тұшыту зауытының қуаты 20 мың текше метрден 40 мыңға жеткізілмек. Қазір соның құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Бүгінгі таңда зауыт мұнайлы ауданы мен Құрық ауылына ауыз су беріп отыр. Ал қуаты артқан кезде Ақтаудың маңындағы елді мекендер мен Ақшұқыр, Сайын Шапағатов ауылдарын сумен қамтамасыз етпек. Тағы бір жоба Форт Шевченко қаласында жүзеге асады. Онда тәулігіне 5 мың текше метр су өндіретін қондырғы салынады. Құрылысты биыл бастау үшін республикалық бюджеттен 4 миллиард теңге бөлінген.
өңірде ауыз су тапшылығын жою үшін 9 жоба жүзеге асады. Қазір кейбірінің құрылысы жүріп жатыр. Зауыттардың барлығы да теңіз суын тұтынуға арналған. Осы тұста тағы бір мәселе туындауы мүмкін. Егер Каспий теңізі дәл осы қарқынмен тартыла берсе не болмақ? Сондықтан судың да сұрауы бар. Үнемдеуден басқа амал жоқ. Аягөз Оралбайқызы, Зүлбай Нұрбай, Апта. Аптаны осылай қорытындыладық. Келесі жексенбі жүздескенше аман сау болайық.